Сәлем, қыздар! Біз қызылшадан кішкентайларға арналған витамин салат жасаймыз. Бұл жерде бізге қызанақ, жұмыртқа, картоп, сәбіз ғана керек. Барлық ингредиенттердің барлығын кубик ретінде немесе теркадан өткізіп турасаңыздар болады. Күз айында, көктем айында кішкентайларымызға бергенге жақсы. Арасына анар қоссаңыздар да болады. Нағыз витамин. Осылай барлық затты кубиктеп турап аламыз. Тұз шамалы қосып араластырамыз. Жасап көріңіздер. Басқа қоспа қоспай, осылай жасап берсеңіздер, жақсы жеп қояды. Әрі витамин, тұмауға қарсы. Қызылшаның да өзінің қанша көмегі бар, анар екеуінің. Әрі тойымды. Ас болсын.